Ассалаумағалейкум, денсаулыққа пайдалы арнасының көрермендері. Лайк басып, подписаться етіп отырыңыздар. Бүгінгі тақырыбымыз ас содасының пайдасы туралы айтылады. Ас содасының пайдасы. Ас содасын құрғақтай ауызға салуға болмайды. Ауызды күйдіріп, ойып жіберуі мүмкін. Тек қана суға ертіп, араластырып ішуге болады. Ас содасы жүректің қан тамырлары қатты соққан жағдайда жарты шай қасық ас содасын тілдің астына салсақ, жүрек дүрсілін қалпына келтіреді. Тамақтан уланған жағдайда, қан кеткен жағдайда ішу керек. 1 литр қайнаған суға жарты қасық соданы тұзға араластырып, ертіп 5 минут сайын аз-аздан ішсек жетеді. Егер ангина іссе, 1 литр қайнаған суға 2 қасық салып, күніне 5-6 рет шайсаңыз, сонда тамағыңыз ісігені, қызарғаны тез басылады. Жөтел пайда болса, ас содасы пайдаланыңыз. 1 стакан сүтке 1 қасық ас содасын араластырып ішіңіз. Жөтеліңіз кетеді. Егер сүт ішпесеңіз, сүттің орнына қайнаған суды пайдалануыңызға болады. Салқын тиіп, мұрныңыздан су аққан жағдайда, ас содасын ертіп, күніне 5-6 рет тамызсаңыз болады. Көзіңіз бұлшықтанып, ашылмаған жағдайда, ас содасын ертіп, мақтаны матырып, көзіңізді сүртсеңіз, көзіңіз ашылады. Бір жеріңізді жарақаттап, ол іріңдеп кеткен жағдайда, ас содасын суға араластырып, саусағыңызды матырып отырсаңыз, саусағыңыздың іріңі де жазылады. Қолтықтан шыққан иіске де көмектеседі. Қолтықтан шыққан иіске 1 стакан суға 2 қасық ас содасын салып, күніне 1 рет мақтамен сүртіп отырсақ, қолтықтың иісі де кетеді. Аптасына 3 рет бетімізді жусақ, бетіміздің терісі де жасарады. Аяғыңыз талып шаршасаңыз, 10 литр суға 5 қасық ас содасын салсаңыз, аяғыңыз демалып, жақсарып қаласыздар. Сау саламатта болыңыздар.